Барлықтарыңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Гүлназ. Бүгін сіздерге осындай таңғы асқа арналған өте дәмді әрі тойымды болып келетін мюсли дайындайтын боламыз. Құрамы 7 түрлі заттан тұрады. Олар сұлы жармасы, мейіз, түрлі орешкалар, миндаль, яғни грецкий орех, фундук, сары май және де табиғи бал керек болады. Алдымен барлық орешкаларымызды, яғни жаңғақтарымыздың барлығын ұсақтап турап шығамыз. Ал егер жаңғақтарым ірі үлкендеу болып кетеді десеңіз, онда блендердің көмегімен ұсақтап алсаңыз болады. Және де бұл видеодағы барлық жаңғақтарды салу міндетті емес, өз қалағандарыңызша таңдауларыңызбен жасаңыздар. Міне барлық жаңғақтарымды сақтап алдым. Одан кейін табамызды пешімізге қойып, ысытып алғаннан кейін сұлы жармасын, яғни овсянкамызды салып, жақсылап бір 5 минуттай осылай қуырып аламыз. Міндетті түрде осындай құрғақ табада қуырған жөн. Бес минуттай араластыра отырып, орташадан сәл жоғары отта осылай қуырып аламыз. Одан кейін үстіне сары майымызды салып араластырамыз. Сары майымыз толықтай ерігеннен кейін үстіне балымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Содан кейін барлығын біркелкі етіп тегістеп, үстіне жаңғақтарымызды және мейізімізді саламыз. Барлығын араластырып, бөлме температурасына дейін толық суытуға жіберетін боламыз. Міне біздің мюслиміз, немесе гранула деп атайды, дайын болды. Осылай банкаларға салып сақтасаңыздар болады. Немесе ұзағырақ сақтағыларыңыз келсе, осындай зип пакеттерге салып, ауасын толықтай шығарып, дайындап қойсаңыздар болады. Бұл таңғы асты негізі йогуртпен, түрлі жеміс-жидектермен ұсынсаңыз болады. Өте тойымды әрі витаминдерге толы таңғы ас болатынына сенімдімін. Барлықтарыңыз міндетті түрде жасап көріңіздер, және де менің каналыма тіркеліп, қоңырау белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.